Тез-тез тіркел. Армысыздар, құрметті көрермендер! Бұл психологиялық тест. Сондықтан мына көрсетіліп тұрған суреттердің біреуін міндетті түрде таңдаңыз. Психологиялық тест адамға өзін және айналасындағы адамдарды тануға мүмкіндік береді. Бұл тест арқылы өмірлік бағытыңызды анықтауға болады. Мүмкін, сіз мына суреттердің ішінде біреуін таңдарсыз. Бірінші, егер осы бірінші бейнені таңдаған болсаңыз, алдағы барар бағытыңызды, әр қадамын ойластырып қойғаныңыз абзал. Бұл тек бағдарыңызды белгілеп қана қоймай, жақын жандарыңызбен дұрыс қарым-қатынас орнатуға да септігі тиеді. Егер әлдене сіз жоспарлағандай болмай жатса, қол жетпестей көрінген биікке қол созудан танбаңыз. Жаратылыс өзі сізге ең ұлы армандарыңызға жол ашып береді. Жаңа идеяларды жүзеге асыратын уақыт та алыс емес. Сондықтан әрқашан арманыңызға адал болыңыз. Егер екінші бейнені таңдаған болсаңыз, жақындарыңызбен, туыстарыңызбен күрделі әңгіме күтіп тұр. Сондықтан олармен мәмілеге келіп, мәселеңізді бір жақты етіңіз. Ойға алған ісіңді жүзеге асыру үшін белгілі бір уақыт келеді. Жаныңыз қалаған іспен айналыссаңыз, түрлі жаңа идея келіп, сол арқылы ақшаның көзі де ашылады. Жоспарыңыз іске аспай жатса, ашу шақырмаңыз. Жақындарыңызбен қатынасыңызды да реттейтін тылсым күш барына сеніңіз. Армандар ешқашан алдамайды. Сіз үшінші бейнені таңдаған болсаңыз, сізді алда өміріңізді түбегейлі өзгертетін жайлар күтіп тұр. Қызықты ерекше кездесулерден соң көңіл күйіңіз, ішкі жан дүниеңіз өзгеріп сала бермек. Әсіресе жаныңыздағы сүйген адамыңызға көбірек көңіл бөліп, түсінбеушіліктің, ұрыстың алдын алыңыз. Себебі әр адам жанындағы жүрген адамдарды бағалауы тиіс. Сондықтан армандарыңызға адал болып, жақындарыңызды сыйлаңыз. Тағы да психологиялық тесттер шығарып отырамын, сондықтан міндетті түрде каналға тіркеліп, соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Тағы да не шығарайын?